Саламатсыздар ма, құрметті көрермендер. 7-ші сынып геометрия, 4-ші 90-ға арналған 90-дық жиынтық бақылаудың мынандай бір тапсырмаларын орындап көрейік. 2-ші нұсқа, 1-ші есебі. Сурет берілген СА шеңберге жанама батысы бұрышының градустық шамасын табыңыз. Сонымен батысын табуымыз керек. Мына бұрышты табамыз демек. 1-ші 3 бұрыш АОБ-ны қарастырайық. 3 бұрыш АОБ. Бұл жерде бізде ОБ тең болып тұр ОА-ға. Екеуі де бізде радиустар, шеңбердің радиусы. Демек, егер 3 бұрышта 2 қабырғасы тең болса, онда 3 бұрыш тең бүйірлі болады. 3 бұрыш АОБ тең бүйірлі. Демек, АБ бізде табаны болып тұр. АБ табаны. Тең бүйірлі 3 бұрышта табандағы бұрыштары тең болады. Сонда бізде бұрыш ОБА тең болады бұрыш ОАБ-ға. Демек, екеуі де бізде 35 градустан болады. Ал бізде атысы жанама болғандықтан жанамаға жүргізілген радиус перпендикуляр болады. Демек, ОА перпендикуляр СА-ға болады. Осыдан шығатыны бізде бұрыш ОА-сы 90 градус. Демек, перпендикуляр деген сөз, мына жеріміз бізде 90 градус. Енді бұрыш БА-сыны табу үшін бұрыш ОА-сыдан азайтамыз бұрыш ОА-бұны. Сонда біз 90 градустан азайтамыз 35 градусты. 55 градус болып шығады. Бұрыш батысы жауабын жасақ болады демек. Жауабы бізде бұрыш батысы 55 градусқа тең болды. Екінші есеп. Центр О болатын шеңбердің радиусына тең СД хордасы АБ диаметрі перпендикуляр жүргізілген. АБ диаметрі мен СД хордасы Е нүктесінде қиылысады. СЕ кесіндісінің ұзындығы 10 см. Бірінші есеп шартына сәйкес суретін салыңыз. Бірінші шеңберді салайық. Және шеңбердің радиусына тең СД хордасын жүргіземіз. Жүргізейік сонымен СД хордасы және АБ диаметрін жүргіземіз. Шеңбердің центрі арқылы өтетін хорда ол диаметр деп аталады. Сонымен белгілейік. Сонымен бізде СД және АБ диаметр және центрі бізде О нүктесі болсын. Және бізде СЕ кесіндісінің ұзындығы демек қиылысқан жері Е деп айтқан 10 см. Бірінші біз есептің шартына сай суретті салдық. Бұл А жауабы, енді Б жауабын табайық. СД хордасының ұзындығын табыңыз. Енді біз білеміз, шеңберде хордаға перпендикуляр диаметр сол хорданы қақ бөледі демек. СЕ 10 болса, демек ЕД да 10 см. Сонда бізде СЕ тең болады ЕД-ға 10 см-ден. Ал СД дегеніміз бізде СЕ қосылған ЕД. Демек 10 қосу 10 20 см болады. Келесі сұрақ, осы сұрағы. АБ диаметрінің ұзындығын табыңыз. Бізде басында айтқан
О болатын шеңбердің радиусына тең сыдық ордасы. Сыды дегеніміз бізде радиусқа тең. Ал диаметр дегеніміз бізде аба оба қосылған оа. Ал бізде сыды тең оа, ол тең оба. Екеуде бізде радиус оба мен оа бізде радиус. Демек, бәрі бізде 20 сантиметрден. Осы жерден абыны табатын болсақ, 20 қосу 20, 40 сантиметр болады екен. Абы диаметрінің ұзындығы. Г сұрағы периметрін табу керек. Осы да шұпыршының. Периметр осы да. Демек, шұпырш сызатын болсақ, осы да шұпыршы. Осын периметрін табамыз. Енді бізде оды мен отсы ол радиус. Олар бізде сыдыға тең. Демек бізде отсы тең. Отсы тең. Одыға олар радиус. Және есептің берілгенде бізде сыды хордасы радиусқа тең. Сонда бәрі бізде 20 сантиметрден. Ал периметр дегеніміз 30 да шұпыршының 30 қосылған оды қосылған сыды. Демек 20 қосу 20 қосу 20 60 сантиметр болады. Үшінші есеп, ABC тік бұрышты шұпыршында бұрышысы 90 градус. AB 10 сантиметр, бұрыш BAC 30 градус болса, B нүктесі центр болатындай шеңбер жүргізілсе, ол шеңбердің радиусы қандай болар еді. Бірінші шеңбер AC түсуіне жанасады. Бірінші шұпыршы сызып алайық. Сонымен ABC шұпыршы. Және С бұрышы 90 градус. Және Б нүктесі болсын, мынау бізде А нүктесі болсын, мынау бізде Б нүктесі болсын. Және бізге берілгені Б атысы мына жеріміз 30 градус. Және АБ 10 сантиметр. Бірінші сұраққа жауап берейік. Шеңбер атысы түсуіне жанасады. Б нүктесі центр етіп шеңбер сызайық. Және атысы түсуін сызайын және толықтырайын атысы кесіндісін түсуге дейін. Сонымен шеңбер сызайық. Бірінші жағдайда ол атысы түсуімен жанасады делінген. Демек жанасады деген сөз ортақ бірақ нүктесі болады. Сонда бізде батысы радиусқа тең болып тұр. Бізде бірінші жағдайда батысы радиусқа тең болып тұр, өйткені бізде атысы түсуімен жанасады деген. Ал батысы дегеніміз бізде 30 градусқа қарсы жатқан катет гипотенузаның жартысына тең. Демек батысы бізде
АБ-ның жартысына тең. Демек, 10-ды 2-ке бөлсек, 5 сантиметр. Демек, мына жеріміз бізде 5 сантиметр. Демек, бірінші А-ның жауабы ертең болады 5 сантиметрге. Бірінші сұрақтың жауабы. Келесі екінші сұрағы Б. Шеңбер ат суымен ортақ нүктелер болмаса. Демек, шеңберді біз ортақ нүктесі жоқ деген сөз кішірейтеміз. Ол не? Әртүрлі жағдайда болуы мүмкін. Бұтсыдан бірақ ол кіші болады. Демек, оны біз теңсіздік арқылы жазаламыз. Радиус кіші болады 5 сантиметрден. Келесі сұрақ сұрағы. Шеңбер атса түсуімен екі нүктеде қиылысады. Демек, шеңбердің радиусын үлкейтеміз. Екі нүктеде қиылысады деген сөз. Шеңберді біз үлкейтуіміз керек. Атсы түсуімен сонда екі нүктеде қиылысып тұр. Бұтсыдан сонда бізде радиус үлкен болып тұр. Демек, радиус үлкен болады 5 сантиметрден. Келесі. Төртінші есеп, салу есебі берілген кесіндіні қақ бөліңдер. Сонымен кез келген бір кесінді алайық. Ол менде абы кесіндісі болсын. Демек, абы кесіндісі абы. Кесіндіні қақ бөлу үшін радиусы абыға тең, центр а және б болатын шеңбер жүргіземін. Сонымен шеңбер жүргізейік. Радиусы және абыға тең. Осында екі шеңбер жүргіземіз. Сонымен радиустары тең бұл екі шеңберінде. Бұлар екі жерде қиылысады. Со қиылысу нүктелерін белгілейік. С-ды деп белгілейін. С-ды. Егер С-ды түзуін жүргізсек, сол бізде А-бы кесіндісін қақ бөледі. Жүргізейік, осы бізде С-ды кесіндісін қақ бөледі. О нүктесі осын. Сонда бізде АО тең болады ОБ-ға. Сонымен берілген есептерді шығардық. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.